Бәріне сәлем достар, Сенжак, мен бұл мен Әлімжан. Достар, біз бағынамен выживание ашқам. Сол выживанияда біз үйімізді әлі салып біткен жоқ едік. Ал енді мен бүгінгі видеода үй салатын болам. Выживаниядан емес, бұндай тегіс әлемнен үй салам. Өте керемет кішігірім үй саламыз. Ал бүгінгі видеоға кеттік. Достар, біздің видеомызға үйді салу үшін қаяққа саламыз? Мына жағына салайық. Мына жақ сияқты. Ол үшін бізге бетон қажет. Бетоннан аппақ бетон мен серый бетон дегенді алу қажет. Сосын қалғанын көрсетемін. И сосын бізге кварцный блок қажет. Мынандай емес, кварцный каблон емес, кварцный резный блок емес. Кәдімгі кварцный блок деп жазылады, міне. Мынандай блок. Міне мынандай. Осындай блокты аламыз. Сосын бізге не қажет? Хотя осы астыңғы этажына бізге қашып қалады. Бұл негізі өте әдемі үй деп айтсақ та болады. Міне. 1, 2, 3 деп қоямыз. Аяғынан 3 блок тастаймыз. 3 дейміз. Бұл уже наш шеті үйдің шет жағы. Алып түсек. Тым ұзақ болып кетті. Міне. 3 блок үйдің шет жағы. Он жағы баспалдағын аяғынан соғамыз. Алынан не жағынан? Көлемі жағынан 3, 4, 5, 6, 7. Міне 3, 4, 5, 6 алып 7 блоктан кейін міне бүйтесіз. Тағы да 3 блок санайсыз на шет жағына. И бүйтіп қоясыз. Міне осындай болды. Мына шеті шет жағы. Шет жағы емес, екі шетін міне мынандай болады. Баспалдағын өздеріңіз білесіздер. Мына аяғынан соғасыздар ма? Мына аяғынан ба? Мына жақта 3 блок бар, жақта баспалдақты деген сөз. Міне мына жақта мен мысалы баспалдақты мына жағына қоямын. Ал бізге баспалдақтан бүгін міне мына жаққа қойып қойған блоктарымызды 2 блокқа үлкейту қажет. Бұл өте әдемі үй. Так что каналға жазылуды ұмытпаймыз. 13 подписчик болыпты. Өте күшті актив деп ойлаймын енді. Маған ұнаватыр сіздердің активтеріңіз. Каналға жазылып, лайк баса екенсіздер. Ал енді біз наяқтан лопата аласылайық. Лопата алайық, наяқтан тез қазу үшін. Міне лопатамен бүйтіп қазасыздар. Жаңа сіз қоқ қойған блоктың шетінен асып кетпеу қажет. Енді біз осы нені шет жағынан да бүйтіп қазамыз. Міне үсті қазалайық. Бірінші мынандай блокта шет жақтарын қазалайық. Өткен сыныпты болу үшін. Мен бұны өзім басқа ютуберлерден қарап осылайлақ салғым келеді. Салған осы үйді білем мен уже. Жаттағын қалай салу қажет екен, не қажет екен. Аяғын бүйтіп алып тастайсыз. Міне тесілді осылайық бүйтіп. Уақытты созбай. Міне тез. Үйсіп каналға жазылуды ұмытпаймыз. Колокольчикті да, лайкты да басайық. Ал енді біз бұл жағынан қандай пол қоямыз десеңіздер, біз бұл жаққа кварцный блокты қоямыз. Мына шетінде көрген қамар шетін бүйтіп қоясылайық. Мынандай шеттерін тасып қойыңыз. Видеоны салып, басып каналға жазылуды ұмытпаймыз.
және де 20 подписчикке өте аз қалды. Я білем, 20-30 подписчикқа жеткізу қажет бізге. Сол кезде мен кішкене видеоны бұдан да ұзақ қылатын боламын. Неше түрлі ойындарды ойнаймын, немесе үй салып, сондайларды көрсететін боламын. Видеолар өте қызықты болады. Так что каналға жазылуды ұмытпаймыз. И комментті де жазайық. Мен бағанағы Алихан деген баланы білем. Сол бала маған жазып кеткен. Бағана выживаниядағы бөлімде де айтып кеткен. Келесі бөлімде сөкіш деп. Сол балаға біздің выживания ұнап қалды ғой деймін. Білмеймін. Бізге жаздыры комментте. Сіздер де так что жазуды ұмытпаңыздар. Ал кетті. Ал енді бит қойып біткен соң төбесінен бит тұрасты. Міне сызықпен ғой. Мынаяқтағы сызықпен. Мынаяқ не боқ балады десеңіздер, нашет. Çok шет. Бояққа біз тегізде қоятын боламыз. Әдемі. Өте күшті үй шығады. Так что каналға жазыламыз. Так, енді мынаяқта бит олақшы. Енді біз мынаяқта істеп болғанса видео жалғастыру. Так, достар, міне өйстіп не істеп шығасыздар. Өйстіп потологын жасайсыздар. Сосын бұл видеоны ұзақ істеулеріңіз мүмкін. Ұзақ істегеннен соң миларыңызда өте тез қалады. Соң қайттан салып көрсеңіздер, естеріңізде болады уже. Міне мынандай болып шықты ғой. Осыны енді бит шығастық. Міне битіп баспасы. Енді мен аяқты бүгін чақық қойды. Чақық қойды деп мұға бүгін кек қалды. Міне істеп шығасыздар. Бау сияқты байлап шығасыздар битіп. Так, міне мынандай ма? Енді осы жағын бит тұрайық. Міне мынандай болу қажет. Енді осындай болған сәтте битіңіздер. Міне жаңағы блоктан міне мынау ғой. Бір блок бұл шет жағысы. Ал мынаяқта жаңағы блок. Осыны қайттан бит қойып шығамыз. Үстіндегідей жасап шығамыз. Дәл есіп үстіндегісі қалай дәл солай жасау қажет. Міне есіп тағы да екі блокқа көтереміз. Міне екі блок. Мен бұны достар сағат 8 жағында почти 9-да сығыватыр. Актив үшін, подписация еткен үшін өте кішкене 15 подписчикқа өте аз қалды. Сондықтан мен бұны сығып жатыр. Ахметтен қаш демес екен ғой. Ой, квакстен блог екен ғой. Ой, несе кеттім мен башы. Осындайды көргенмін ғой үшін. Так, енді битеп шығып, белый бетон. Белый бетон дейді. Белый бетон. Бұнымен салмаймыз. Квакстен блокпен саламыз. Битеп міне күшті әдемі шығады. Зато сосын достар бұл осыны выживанияда жасап көруге болады. Квакстный бетон блоктарын тауып, сондайлармен не істеуге болады. Жасауға болады осыны. Өте күшті шығады выживанияда бұл. Бұл үй шейдермен өте күшті болып шығады. Білмейтіндер болса, шейдерді қосып осы үйде көксеңіздер. Бұл үй кәдімгідей әп-әдемі болып шығады. Шейдермен қарағанда. Ал бұлай обычный сияқты ғой. Шейдермен бұл үй өте әдемі. Мен бұны өзім байқағам, көріп тұстағам. Шейдермен де, анамен де, мұнамен де. Так, енді тағы да астындағыдай істеп шығамыз, бүйтіп байлап шығамыз бауын. Бауын деп бұнға байлап шығамыз бауды. Ой, қайта бау дедік қой. Бау сияқты байлайық.
Міне бау сияқты болды. Енді үшінші этажын жасамаймыз. Бұл бізге қажетті емес. Дей саламыз. Енді бізге қажетті битеміз. Міне. Мынаяқтан стеклоны ашамыз. Мынандай белая стеклянная панель дегенді аласыздар. Аппақты. Осыменен по полный жауып шығасыздар. Міне бүйтіп, бұл енді қиын екенін білем. Тез істесеңіздер ыңғайын тауып, сол кезде өте оңай болып кетеді. Тез істеп шығуға қажет. Бүйтіп, бұл үйді қанша макет салып тастаған. Бұл үй өте әдемі. Міне, аяғында салып тастайық. Міне, бүйтіп. Иісі өте әдемі болады. Бүйтіп қойып шығайық. Тез болсын. Міне, иістеп қойып шығамыз. И сосын бүйтіп шығуға да болады. Міне, бүйтіп қосуға. Бүйтіп. Міне. Не деген? Ой. Бұл енді астыңғы этажын жаба саламыз. Өйткені біз екінші этажынан астыға түсеміз ғой. Сондай өзі. Нейді кеттім. Енді мына жағын саламыз. Міне башпалдағын қай жақтан не істейсіздер? Міне шығарғыларыңыз келеді. Сол жағына бүйтіп жасап қойасыздар. Қазір біз аяқтарын істеп тастайық. Міне бүйтіп. Өте бұл үй әдемі. Мен бірнеше рет соғып тастағам. Өзіме осы үй қатты ұнады. Выживанияда бұны саламадым енді. Ауылдағы выживанияшы бағаны сығып едім ғой. Кім білет? 70 адамдай ма білет, бағаны соны көп тастаған. 70 адамдай ма? Или 70 адамдай ма? Білмеймін, ұмытып қалдым қанша адам көрген бағанағы видеоны. Сол видеоны мен алмас таптым деп жазып шығарғам. Шынымен де алмасты выживанияда тауып алдым. Сояқтан бізге мынандай үйді жасауға болады. Мынандай стеклянный панель қажет оған. Оны нелермен жасай саламыз. Ал бетон немен жасайтын еді? Мен вообще бетонды немен жасайтынды білмеймін. Бетон енді бөкбөлімен жасалынады шығар. Ал міне мен баспалдақтың аяғынан қоям. Осы жағына бүйтесіздер. Міне бүйтіп бүйтесіздер да бүйтіп қоясыздар. Бүйтіп. Міне бұл жаман сияқты ғой. Бүйтіп қосып қоясыздар. Міне нағыз үй. Енді бізге не қажет? Так, мынаяққа полублок кварцный плита. И сосын мынаяқтан кварцный ступенька. Міне енді бүйтіп жасаймыз. 1, 2, 3 дейміз да бүйтеміз. Міне тез істеп шығамыз осындайларды. Өйткені бұл бізге қажет болып қалады. Бізге не емес қой, кварцный плита емес екен ғой. Міне ағашпен ғой бәсе қылып кеттім ғой мен вообще. Енді бұл жағын бүйтіп шығамыз. Мына плита не үшін қажет деп ойлайсыздар? Бұл плитамен біз бүйтеміз. Міне үйді по полной айналдырып шығамыз бұл плитамен. Бұл үйме нені жасайсыз? Үйдің алдына нелерді салып қоясыз. Аты неді? Бүйтіп сосын. Үйдің алдында бассейн болады. И бассейннен кейін айтпай қойын. Видеода өз жағыңыз көре жатасыздар. Қандай үй шығатынын. Бұл үйді салу қиын ғой деп ойлайсыздар ғой. Кім салғысы келеді, соны салады. Өте оп-оңай үй. Мысалы менен қайталасаңыздар болады. Міне аяғын 3 блокпен істейсіздер. Бағана айналдырып шыққан ғой. Сояқтан 1, 2, 3 дейсіздер да 3-ші блогына бүйтіп салып шығасыздар. Ал енді бізге бүйтіп қоямыз. Қойған соң так.
мына жағына екеу қоямыз. Бұл жағына емес қой. Екеу қоямыз. Енді бит қоямыз да, битіп бит қойсыз. Міне и бұлай. Так, мына қазір түнді алып тастайын. Вообще бите салайыншы. Читті қосасақ. Всекті денге қой салайын да. Всекті ден. Ал енді мына жағын бізге бит жасау қажет. Міне бит ағаш кәдімгі досканы қойып шығасыздар. Өйстіп өте әдемі үй болып шығады бұл. Я білмейтін жоқ болса біледі енді. Так, по-моему, иісіп салады. Білмеймін, қазір ұмытып қалдым сол видеоны қағамағалы. 2-3 ай болды ма, сонша болды. Так, наяғын бүйтіп жабатын еді ғой, жабатын сияқты. Наяғы жабық болады вообще. Көрсе? Так, бүйтіп жабады ғой деймін. По-моему, осындай. Тоқта, шайып кеттім. Қалай салатын еді мына шетін? Ұмытып қалдым, бите салшы. Білмеймін, бұл қазір видеоны ұмытып тұрмын. Сондықтан есіме түспей жатыр мына видео. Оны бит жасай саламыз, міне өйстіп кішкене әдемі болды ya достар. Енді бізге ең бастысы нені жасау қажет? Бізге битнан басамыз, лапатан тастай салайық. Мынаны ешқайсысы қажет емес. Енді бізге мынаяқта кваксны плитаны аламыз. Екінші, бізге мынаяқтан қалаған шөбіңізді таңдап аласыз. Оны лиственный дуба хвоя. Хвояныкі әдем бола ма? Осы көріңізші. Темный дуб только әдемі неге. Бәсе темный дуб. И немен тоқтар нені алмаппыз ғой. Кваксты бұл қайта. Достар, сосын мұнаяқты неғып есіп жасасыңыздар дейсіздер ма? Бұл жағы бізге неге қажет? Міне, мына жағын келесіздер неғып баспалдақ емес па? Сол жағына бит жасайсыздар. Міне, кваксный блок жаңағы. Міне, өте әдем болып шығады бұл үй. Білмейтіндер болса, қайталап салып көріңіздер. Өте қызықты болады. Үйдің ішін қалай өзгерткіңіз келсе, сөйтіп өзгертесіз. Ұнағанша өзіңізге. Міне, мынандай үй болып шықты. Ал бұны алдына көшетін болсақ, бит жасаймыз. Міне, мына шетінен бастап Хлоя маты. Темный дуб екен ғой. Бүйтіп қойып шығамыз. Өте әдем болады. Осындаймен өте күштірек болады мынандай шөптермен. Сондықтан шөпті қосуды ұмытпаңыздар. Блокқа мынандайға тимейді екен ғой, жабысқамайды екен ғой. Енді блокты қойсақ жабысып қалады ғой, әйнекке. Жабысып қалады ғой. Түсіндірдің мені? Енді бұл шөп болсын, жабыспайды ғой деймін. Бұл жағына қойылмайды. Бұл жағына бит созасыздар. Міне, мына жағында иісіп созасыздар. Міне, бұлай. Осы қайдың созайықта бит. Міне, қайдың әкелік. Міне, үш блок екен ғой. Осындай болып шықты ғой. Мияқтан тағы çok блокқа көтермекші. Бүгін алып тастайық. Осы жетеді деп ойлаймын. Оны алып тастайық. Қанша қойсыз өзіңіз білесіз. Иістеп тұрған акцияны енді битесіздер достар. Бізге тағы да лопата қажет. Видео 19 минут кеткен ба бәсе. Енді бізге не қажет? Лопата. Бана қалмасын дейді алып саламыз. И чапқа бізесіне
андезитті аласыз бүйтіп. Андезит қой. Осыны бүйтіп қойып шығасыздар. Мен аяқта пополнить істеп болған соң видеоны қосам. Кетті ғой. Так, достар, міне иістіп алмасын деймін ба. Лопатамен иістіп қазып аласыздар. Міне ананы бүйтіп астында істей салдым. Коаксымен. Оның астына да бөлме қоюға болады. Міне мынамен, мына шөппен, мына шөп бірдей болу қажет. Сонымен иістіп қазасыздар. Андезитті бүйтіп қойып шығасыз. Ал кеттік видео. Достар, енді осы яқты андезитпен істеп болған соң жаңа қас болғандықтан енді мына жағын бүйтіп шығасыздар. Міне оның бағына істеуді ұмытып кеттім, басқасын істеп кеттім андезитпен полда жүрді деген. Иістіп қойып шығасыздар. Міне бұл кішкене әдемілік үшін иістіп қойылады, кішкене үлкен болу үшін иістіп қойылады. Сосын не істейміз? Үйдің алдын жасаймыз да, бүгінгі видео бізде осымен бітеді. Енді дәл қазір бітіп қалмайды, енді кішкенеден кейін бітеді. Біз алдына бассейн саламыз, болды. Міне бассейн салу үшін. Так, біз нені алмақпыз ғой? Бағына алыптым да оны тастай саптым ғой. Басына ступенька. Міне біз қойасыздар да, жатқыз қойасыздар. Екі блоктан кейін тағы да иістіп қоқ қойасыздар. Иістіп үшеу жасайсыздар. Міне вообще мына жақ жоқ қой. Мына жақ не қияқты. Так, серый бетон аласыламыз. Чөзім. Мен бағына қоқ қойып қойып. Так, ешеге. Так, бетон. Серый бетон. Шекс бар. Мен алып кеттім. Так, не шекс. Цемент. Бетон. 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 Иіс қазасыздар. Сосын бүйтесіздер. Міне. Шет жағына бір блоктан кейін бүйт жасайсыздар. Міне. 3 блок қазасыздар. Бүйтіп. Мен бұндайды текст әлемде салып жатырмын. Так. 3 блокқа болды. 3 блок. Осы 3 блокқа. Тоқта. Қазылады. 3 блок қазасыздар. Оны иістіп қоқ қоясыздар. Енді андезиттің бізге пайдасы жоқ. Қазметтім. Несі кеттік. Астына да қойып саңық. Қазір андезитті қайтан өз орнына қоқ қоямыз. Иістіп, міне тез қойып шығуға жет. Так, міне бұлай. Мен ойымша осылай істейді. Бұны бүйт жасайды. Иістіп жаңа қазған шеттеріңізді иістіп шығасыздар. Қазған кезде осының астында істеңіздер, өйткені кішкентай пиксель блокпен ол көрініп қалуы мүмкін. Мысалы, мынаның астын ашып қойдынан бүйт қойсақ, кішкентай блокпен көрініп қалады енді. Ондай жағдайлар менде болған. Сондай үй салған кезде астын тез қойып қойып, оны қайттан бұздым, сосын бассейнді. Не болып кетті вообще. Бүйтіп не қоясына енді. Өте көптенде екеу қоямыз. Екеу. Қалай болды. Так, қисық кетіп қалған сияқты. Бәсе қисық кетіп қалды ма. Так, бүйтіп қоямыз. Бүйтіп, сен бүйтіп. Иістіп қоямыз енді. Не істейміз? Қайттан бүйтіп қоямыз ғой енді. Так, қайттан андезитті өз орнына қоямыз. Так, тиісіп жүргенмін. Тиісіп жүрген.
Қойыппын ғой нанды. Қайда біздің зерделеріміз сүндерін? Қанына фототы дейді. Қойсылықшы. Өсіп қойшақ. И болақта біз земля бізге қажет емессін. Бізге андезит қажет. Андезит алыстан не болып көрін еткен железош. Не кішкене алыс отақ моға саған. Неге ұқсайды екен? Андезитші железо. Есіп қойшыға қажет. Міне, так мынандай қойып қойыппын ғой. Мына кішкене аяққа жақындатады. Аяққа полублок қойылады, аяққа ступенька қойылады. Есіп жасаймыз, міне. Енді мына бассейнді де есіп дәл осылай айналдап шығамыз. Міне, осылай айналдап шығамыз. И сосын бізге достар не қажет деп ойлайсыздар. Соңғысы бізде бұл соңғы нәрсе емес. Соңғы емес. Так, онда дайындап қойсылайық. Так, и осымен бізге жаңағы не қажет? И кварцный блок қажет. Так, бізге не қажет деді? Так, су қажет, су. Міне су. Нәқтен тең болмасын, ондай полублокты да қойып қоясыздар. И үйдің ішіне келетін болсақ, алып тастайықшы. Өзі сондай ғой. Міне мынандай шет жағына бит қазасыздар. Міне бүйтіп осылай ма? Осылай сияқты. Міне мынаяқта ма тұр? Бәсе, мынау қажет емес. Енді мынаны немене қатып кетті ма? Сондай болып кетті. Бәсе иіс қойылады, дейін аяғына бит қойасыздар. Оны алып тастап, бұны алмайды ғой. Бұны бит қойып қояды. Міне есімнен ең соңғы шетін алып тастасаңыздар да болады. И ең басты жақта бит қойып қояды. Тақылаған не бәр бар. Есіп қойып қоясыздар лесін сосын. И несін жасамадық қой сосын. Так, лесі қайда бізде? Бағанаға не қайда? Анаяққа подвалына комнатама істей салуға болады мынандай. Міне сонда көрсетіп жатайын. Міне ол мына жақ бізде. Бұл жағында иіс қойып қойымыз. Міне ал енді бүгінгі видеомыз біздің аяқталды. Достар, осымен біздің видеомыз ұнаса каналға жазылып лайк басуды ұмытып кетпейміз. И оған қасындағы колокольчик деген ненде басып қойыңыздар. Өйткені мен салған видеоны салсам, ол сіздерге тез келеді. Өйткені колокольчик деген сондай. Ал бүгін біздің видеомыз ұнаса каналға жазылып лайк басуды ұмытпаймыз. Ал давайте